Баршаңызға сәлем. Бүгінгі видеода өте жұмсақ болып дайындалатын творожный пирогтың рецептімен бөлісетін боламын. Менің каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен ұнымыз бен қопсытқышымызды араластырып аламыз. Келесі кезекте жұмыртқамыз бен шекерімізді араластырып аламыз. Жұмыртқа мен шекердің басы біріккеннен кейін бөлме температурасында еріп тұрған сары майымызды салып, тағы да жақсылап араластырып аламыз. Айта кететін жайт, видеода қамыр 2 пирогқа арналып жасалған, бірақ описанияға 1 пирогтың құрамын жаздым. Келесі кезекте ұнымызды салып, жұмсақ қамыр илейміз. Біздің қамырымыз дайын болды. Ал енді жайғанға оңай болу үшін салафанға салып, холодильникке 15-20 минутқа қойып қоямыз. Қамырымыз кішкене қатайды, ал енді аздап ұн себе отырып, қамырымызды жайып аламыз. Қамырды кішкене үлкейтіп алғаннан кейін формамызға төсеп, бортиктерін көтереміз. Қамырымыз өте жұмсақ болғандықтан, бортиктерін көтеру қиынға соқпайды. Бортиктерін көтеріп, қамырды бір тексет формада төсеп алған соң, салмамызға кірісеміз. Ол үшін творогтың үстіне шекерімізді саламыз, жұмыртқамызды саламыз, содан соң қаймағымызды салып, блендермен әдемілеп езіп аламыз. Егер сізде блендер болмаса, онда миксердің көмегімен араластырсаңыз да болады. Міне біздің сүзбелі массамыз дайын болды. Ал енді осыны дайын тұрған қамырымыздың үстіне құйып, 180 градуста қызып тұрған пешімізде 25-30 минут пісіріп аламыз. Пирогтың бетін өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша сәндесеңіздер болады. Мен қатырылған сливамен сәндедім. Осымен біздің өте жұмсақ әрі өте дәмді болып шығатын творожный пирогымыз дайын болды. Сіздер де менің рецептім бойынша жасап көріңіздер. Менің видеом ұнаса лайк баса кетіңіздер. Сондай-ақ каналыма тіркеле кетуді ұмытпаңыздар. Менімен бірге соңына дейін болғандарыңыз үшін үлкен рахмет.